Musa. Wow. Ne degin kişten ne o? Talgamın kiştegin aynılayın. Men orındaytın ən halktın jüreginden erekşe orın alğan ənderdin biri. Ərine menin orındağımda da mıñdağan jürekterdi jaulap erekşe qabıl alatınına senimdimin. Eşqaşanda aşıqtar qoştaspasın. Jarayısın, men sağan senem, sağan barlıq əlümettik jeldegi tıñdarmandar senip otur, sonuqtan da jerge qaratpau kerek. Көп өнерпаздың ішінде Муса жеңіл, сенімді айтты. Әнді дайындықта енді сахнада ертең көрерменнің алдында, тәлімгерлердің алдында қалай болатыны ол басқа шаруа. Көп өнерпаздар өкінішке орай қобалжуын, қорқынышын баса алмай қалды. Мен былай өзі қарапайым болғанымен ешкім айта бермейді, сондай мықты әнші екен. Нағыз қарсыластарының бірі Муса деп ойлаймын. Вокал жағынан енді фантазия жағынан, идея жағынан озып тұр деп айта алмаймын, бірақ та көрермен жүрегіне жол тапқан сияқты. Өтет. Өтет деген ойдамын. Тікелей эфирде миллиондаған халық мені қолдайтынына кәміл сенемін. Сол үшін осы кезеңнен өту мен үшін өте маңызды. Мұса өзінің бүгінгі күні үлкен
әнші үлкен артист екенін көрсетті. Сондықтан мен шын ниетіммен соны құттықтаймын. Лайықты орын алуыңызға мен тілектеспін. Рахмет. Жолыңыз болсын. Мұса, актерлыққа салынып кететініңіз соншалықты, кейде жаңа интонацияны ұмытып кететін жерлеріңіз бар, иә? Профессионалды әнші, сауапты әнші, әрқашанда актерлық жағында жүректі де, музыканы, интонацияны барлығын қадағалап, демді де. Иә, демді де. Барлығын жаңа баланста ұстау керек, иә? Ең соңғы болып барлығын күтіп, мықтылардың барлығын көріп-көріп, шығу да ол оңай нәрсе емес. Және де ең соңғы орын қалып тұр топта. Оны біліп тұрып, тағы да екі есе жауапкершілікпен шығу да оңай шаруа емес. Біз негізі адамдардың ойы мен санасуымыз керек. Бұл Қазақстан дауысы. Біз бұл жерде адамдардың, сырттағы тыңдармандардың, көрермендердің не айтып жатқандығы, кімнің көңілінен қай өнерпаз шығып жатқандығы, оған да баса мән беруіміз керек, назар аударуымыз керек. Өйткені маған ұнайды екен деп оны алға сүйрей беруге болмайды. 20 миллионға жуық біздің Қазақстан көріп отыр. Енді қызыл аймақта отырған өнерпаздар болсын, Мұса болсын, бір-бірімен бір асып түсіп кәдімгідей бір бас жоғары тұрған өнерпазды көріп тұрған жоқпын. Сіздер де келісетін шығарсыздар деп ойлаймын. Өйткені барлығымыз бірден о деп таң қалып, сен тамаша деп айтатын болсақ, ол қазір қызыл аймақта емес, немесе сахнада емес, ол тікелей эфирге бірден өткен өнерпаз болатын еді. Сондықтан да мен бір шешім қабылдағым келіп отыр. Барлық нәрсені ескере келе, тыңдарманның, көрерменнің ойымен де барлығымен ақылдаса келе, бірлесе келе. Қатты бір қиын шешім болып тұр негізі. Жаңа Маржан ханымның тобында да кілең мықтылар. Мен осы Қазақстан дауысы жобасында жалпы фаворит деген өнерпаздар қызыл аймақта отырды. Мен сол кезде де қатты таң қалған болатынмын. Дәл қазір сол уақыт менің басыма да келіп тұр. Мен бір ауыздан Мұса бауырымызды келесі кезеңге өткізем. Рахмет. Тамаша, Мұса, тәлімгерлер болсын, тыңдармандар болсын, барлығы саған сенеді. Алдағы уақытта бар өнеріңді көрсетесің деп ойлаймыз. Ей, жандарым! Рахмет үлкен. Сайыс бұл байқау. Сондықтан да ешкімге ренжімейтін шығар деп ойлаймын. Қимай тұрман, қимай тұрман, өз-өзіме сыймай тұрман. Тамаша, Мұса, сахнаға. Қазақстан дауысы жобасының келесі кезеңіне келе жолдамалыған қатысушыларды Қуандық Рахымның тобын сахнаға шақырамыз. Азамат Бекбергенов, Қарлығаш Биғазықызы, Сабира мен Динара, Мейіржан Жетебай және Мұса Марат. Ал Қуандықтың қырандары Қазақстан дауысында жеңіске бірге жетеміз!